Ал Қарағандыдағы Садовое ауылында 2015 жылы тасқын суынан кейін тұрғызылған баспаналар биылғы топан судан ең бірінші болып зардап шекті. Екі айдың ішінде салынған үйлерге кірген судың биіктігі 40 сантиметрге дейін жеткен. Кесірінен едендері қирап, үйлер бір жаққа қарай қисайып кеткен. Кеше ғана баспаналарына оралған Садовое ауылы жұртының жағдайын әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева біліп қайтты. Судың беті түскен күннен ақ ауылдарына қайтқан тұрғындар бір апта бойы суда тұрған баспаналарына кіруге әлі батпайды. 2015 жылғы тасқыннан кейін күрделі жөндеудің арқасында тұрған үйлерінің қабырғалары қақырап, үйдің төбесі қатты бүлінген. Онсыз да топан судан әрең аман қалған халық енді баспана опырылып түсе ме деп үрейленеді. Дайымыз түнде осы үйге қонып шықтық, төсегіміз, көрпелеріміз жабысты үстімізге. Вообще сасық иісі шығып тұр үйдің ішінен. Қолданысқа берілгеніне небәрі 2 жыл болған жаңа үйлердің тасқыннан кейінгі көрінісі ескі үйлерге қарағанда қорқынышты. Баспананың едендері бірнеше сантиметрге дейін түсіп, үйдің бір жаққа қарай қисаюынан есіктері де жабылмайтындай болған. Шенеуніктердің кезгелген табиғи апатына шыдайды деген су жаңа үйлердің іргетасы тіпті алғашқы тасқын суына шыдамай үгітіле бастады. Барлық үйлерді көрсеңіздер, осындай стяжкалар төмен түскен, мына полдарымен отырған өздеріңіз көріп тұрсыздар. Үйге әпсәтте кірген тасқын суы осыдан 2 жыл бұрын халықтың сатып алынған дүние мүлкінде жарамсыз етті. Заттарды кептіргенмен оның кәдеге жарайтыны екі талай дейді. Қайта жарамсыз мынау енді. Жылда кредит алып жасаймыз, қайтадан суға кетеміз. Шаршадық. Айтар сөзім де жоқ. Қазір арнайы комиссия мүшелері үйлердің жағдайын зерттеп, жарамсыз болған жиһаздың санын анықтауға көшті. Бұл жұмыстар 10 күнге жалғасады деп отыр шенеуніктер. Қазір, значит, на данный момент, вот со вчерашнего дня мы начали запускать. Қазір ауылдың шетінде арнайы шатыр құрылған. Оның ішінде арнайы мамандар халықтың шағымдарын қабылдайтын болады. Ал тұруға жарамсыз деген үйлер міндетті түрде сүріледі. Бірақ олардың санын қазір айта алмаймын. Тасқын суынан зардап шеккен Садовое ауылында бір күннен бері жарық жоқ. Шенеуніктер тоқты электр жүйесі қалыпқа келтірілген соң беріледі деп отыр. Ал осыған дейін баспаналарына кіруден бас тартып, көрші ауылға көшіруді сұраған жұрттың мәселесі үйлер тексерілген соң шешілетін болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.